Биыл Атырау облысында азық-түлік тұрақтандыру қорында жоспарланған көкөніс көлемі 9000 тоннадан асады. Ерте көктемде жасалған келісім шарт бойынша енді жергілікті шаруалар өздері өндірген ауыл шаруашылығы өнімдерін қоймаға өткізіп жатыр. Дәл қазіргі сәтте осы көкөніс сақтау кешеніндегі қабылдап алу жұмыстарына біздің тілшілеріміз де куә болуда. Қазір мұнайлы өңірдегі меншікті тілшіміз Бекен Алирахым бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Бекен, сәлематсыз ба? Шаруалар биылғы науқанды қалай атқарды? Жоспарлы межеге қол жеткізе алды ма? Қайырлы күн, Астана. Саламатсыз ба, Марал? Міне, бірнеше күннен бері жергілікті шаруалар осы маусымдағы бар жиған тергенін азық-түлік тұрақтандыру қорының қамбасына тоқытып жатыр. Оны мына қауырт науқанмен аудандардан үзіліссіз келіп жатқан жүк көліктерінің нөпірінен де байқауға болады. Жалпы былдырдан бастап атқарушы билік жергілікті өнім өндірушілерге баса мән бере бастаған болатын. Көктемде жасалған фьючерстік келісім шарт бойынша қорға қажет көкөніс түрлерінің 80%-ын атыраулық шаруалар өз мойындарына алған еді. Қазір менің қасымда Атырау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының директоры Тасимов Абат Сапарғалиұлы тұр. Жоспардың қаншалықты орындалғанын осы кісіден білетін боламыз. Абат Сапарғалиұлы, жалпы биылғы өнімнің сапасына және көлеміне көңілдеріңіз тола ма? Қанша өнім жинай алдыңыздар бүгінгі күнге дейін? Биылғы жылы облыстық тұрақтандыру қорына 9200 тонна өнім сатып алынды. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 40%-ға артық. Осы қосымша тауарларды сатып алуға жергілікті бюджеттен 380 миллион теңге қаражат бөлініп, қазіргі таңда тұрақтандыру қорына тауарлар жеткізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстарды аяқтауды қараша айының соңына дейін жоспарлап отырмыз. Өнімнің сапасы жоғары, айтарлықтай, ешқандай қазіргі таңда ескертпелеріміз жоқ. Тағы бір сауал. Жалпы енді биыл біздің өңірде аздаған қуаңшылық болған белгілі. Ал фьючерстік келісім көктемде жасалады. Сондықтан жазда күзде не боларын ешкім біліп бермейді. Сондықтан осы шаруалар өз межесіне көріне алды ма? Биылғы жылы көктемде 16 жергілікті шаруа қожалықтарымен фьючерстік келісімшарт жасаған болатынбыз. 200 миллион теңгеге бұл келісімшарт талаптарына сәйкес олар 5500 тонна ауыл шаруашылық өнімдерін жеткізу керек болатын. Қазіргі таңда жеткізіліп отқан өнім көлемі 4500 тонна. Атап айтқанда пияз, қызылша, сәбіз, қырыққабат өнімдері толығымен жеткізіліп, 1000 тоннадай картоп өнімі жеткізілмей тұр. Сондықтан солтүстік өңірлерден 2000 тонна қосымша картоп өнімін алғалы отырмыз. Жалпы қараша айының соңына дейін тұрақтандыру қорына толық қамтамасыз етіледі. Барлық жоспарланған көлеммен. Жалпы енді қыстың күні қиындық болмайды деп сенімен айта аламыз ғой? Қиындық болмайды. Жергілікті тауар өндірушілердің жеткізіп отқан тауарлары жалпы тұрақтандыру қор көлемінің 70%-ын құрап отыр. Рахмет, түсінікті. Көкөніспен қатар тұрақтандыру қорына әлеуметтік маңызға ие азық-түлік түрлері де сатып алынады. Бұл қарақұмық, күріш, қант, өсімдік майы, құс еті мен жұмыртқа секілді жұртшылық күнделікті тұтынатын тауарлар. Бұл өнімдердің барлығы қыстың көзі қырауда, яғни баға шарықтай түсетін кезеңде ішкі нарықтағы жаппай қымбатшылықтан құтқарып, тұтынушыларға жеткілікті азық-түлік қорын жасақтауға сеп болмақ. Астана, әзірге біздегі жаңалық осы. Рахмет, Атырау облысынан бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Бекен Алирахым. Хабарымызды жалғастырамыз.